Көтер палуан, біліп ем мақсатыңа жетеріңді, мәртебең қайта көкке көтерілді. Үйіңнен алтын іздеп таппағандар, білмейді өзің алтын екеніңді. Палуан туралап айда. Алла деп қане атқа мін, бас салды бәйге көкпарым. Шабандоз деген атың бар, шап бәрің палуан, шап бәрің. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тас қып мәреге, турала палуан, турала. Жұртымның туған бағы үшін, ұлтымның туған қамы үшін, әр қазақ менің айбыным, әр қазақ менің арысым. Қолыңда тізгін қамышың, бойыңда жігер намысың. Қазанат мінген қазақтың танысын әлем танысын. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тас қып мәреге, турала палуан, турала. Қайнай бер палуан, қайнай бер, тоғызға салсаң тойлай бер. Тізгіндеп тіктеп салдағы, серкеге қолды сайлай бер. Мәпкімдап алда тақымды, мәреге тура айдай бер. Кім мықты палуан, кім дара, анықтап берер бұл дода. Көкпарды тартар білекті, жүректі туған ұл ғана. Тақымды тас қып мәреге, турала палуан, турала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Я ұлы Алла, осы оқылған Құрандарымыздың сауаптарын өмірден өткен барша пайғамбарларымызға бағыштаймыз. Соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның өзіне, үй ішіне, әулие әмбиелеріне бағыштаймыз. Осы жерде, осы тамашада жиналып тұрған көпшіліктің өмірден өткен ата-баба, ата-ана, туған туыс бауырларымызға бағыштаймыз. Және де бүгін арнайы көкпар беріп отқан Ыбырайым ініміздің әкесі Ақберді көкемнің рухына, анасы Тінікүл жеңгемнің рухына, Ағасы Ыбырахым ағамыздың рухына, жеңгеміздің рухына, інілеріміздің рухтарына бағыштаймыз. Жатқан жерлері жәннатта болсын, топырақтары торқа болсын, имандары жолдас болсын. Алладан рахмет, пайғамбардан шапағат болсын. Құрметті шабандоздар, аттарың сүрінбесін, жығылмасын, таймасын, күліп ойнап, артық сөзге бармай, аман есен күліп ойнап тарқауын Алла нәсіп етсін. Аумин, Аллаху акбар. Міне, мына не? Міне, осында көкпар болған екен, оның төреші болады. Төреші, міне, Шымкент қаласы, Шымкент қаласы Алтынтөбе елді мекенінің тұрғыны, міне, Жора ағамыз жоғарғы мәреде болса, төменгі мәреде Өскен, міне, Өскен бауырымыз бар. Міне, ақты ақ, қараны қара деп айтатын азаматтар. Міне, Құдай қаласа, міне, кезекті көк туымыз мәңгі биікте желбіресін деп кезекті әнұранға береміз. Құрмет шабандоздар. Ой, бәрекелді, Жораға, той төріне келсеңіз, міне, төреші осында, міне, тәртіпте айтып, жаппай көкпардың, міне, тәртібімен шабылады. Жораға, келіңіз, мына микрофонды алыңыз. Ассалаумағалейкум, көкпар сүйер қауым. Жігіттер, заңды білесіңдер, қол көтеріс, боқтау, анау мынау артық әңгімелер болмасын, заңмен шабайық. Көкпарда жетек бар, әй, айналдыру бар, жетек жоқ. Жеке дара шығады ат. Айналып жатыр. Андай нені табасың? Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын. Міне, алғашқы жалау салымды айтамыз, Жораға. Жақсылап қараңыздар, ісімді салдым моллаға, молланы салдым Аллаға деп. Көкпар жерде жатыр, Жораға. Еңкей! Алғашқы жалау салым төменгі мәреге 20 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 20 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Осында, міне, батаз, елдің батасын алайын деп беріп жатқан Құрманбек бауырымыздың досы, Изаттың әкесі, міне, Қазақстан Республикасының спорттан жаттықтырушы Тахир мырзадан 40 мың теңге салым келіп жатыр. Сол салымның 20 мың теңгесін төменгі мәреге барып аласыздар. Төмен, жоғарғы мәреге 20 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Сеніп сөз бастасам енді Аллаға, бет бұрып берекелді ел бермен қара. Ассалаумағалейкум, шабандоздар, ат құлағын ойнатқан қайсар бала. Өздеріңдей өнер сүйер қауым бар да, төл спорттың орнында төрде ғана. Өсекпен емес, күбір келіп отқан айналайын елдер ғана. Көкпарды көре алмайтын адам көп қой. Көре алмайсың, тіре алмайтын, міне. Сіздер ғана, міне, атадан балаға мирас болып келе жатқан ұлттық спортымыз көкпарымыз дами берсін. Төменгі мәреге 20 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 20 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Төменгі мәре жалау салынды. Осы жерден көкпарды көтеріп басып кеткен, міне, Қайнар елді мекенінің тұрғыны Базарбай ақсақалдың немересі Рамазан шабандоз, по кличке Рома. Рамазан шабандоз салымға қол жеткізді. Астындағы ат жаңылмасақ, Базарбай ақсақалдың атыменен. Қашан шабасыз? Әкесі қағаз алды. Төменгі мәре жалау салымды, алғашқы жалау салым 20 мың теңге. Салған шабандоз міне Қайнар елді мекенінің тұрғыны, Қайнар елді мекенінің Батагөй ақсақалы, Базарбай ақсақалдың немересі Самат ағамыздың баласы, жас шабандоз міне Рамазан шабандоз төменгі мәреге салды. Астындағы ат, біз жаңылмасақ, Базарбай ақсақалдың аты деп тұрмыз. Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре. Жоғарғы мәре әрекеттерін жасаңыздар. Алла деген ар болмас, Алланың жолы тар болмас, Алла деген пәнделер ақыретте қор болмас демеймін ағайын. Әрекеттерін жасаңыздар. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Мырзабек шабандоз, Мырза шабандоз, міне Жаңа Талап елді мекенінің шабандозы, Жарқынбек ағамыздың баласы міне Мырзабек шабандоздың тақымында. Мәреге дәңгәл түсетін болсын, мәреге дәңгәл түсетін болсын, таста енді. Қол ажырат. Бәрекелді. Төменгі мәреге Қайнардан келген Базарбай ақсақалдың немересі Самат ағамыздың баласы Рамазан шабандоз. Астындағы ат Базарбай ақсақалдың Шауқар атты сәйгүлігіменен немересі Рамазан шабандоз салды. Жинал, еңкей, төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Жоғарғы мәрені салған шабандоз міне Жаңа Талап елді мекенінің тұрғыны Ниязбеков, міне Нышан ақсақалдың баласы Мұхит ағамыздың Ақжелең атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәреге Жаңа Талап елді мекенінің шабандозы Жарқынбек ағамыздың баласы міне Мырза шабандоз салымға қол жеткізді. Рамазан, келсейші бері. Бару келу міне 20 мың аталған ғой. Мына біздің кішкене кассалар шатасып жатыр екен. Төменгі мәреге екінші жалау салым, төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Құрметті атбегілер, мына аттарыңыздың скотчтарын осы көкпар біткеннен кейін тегіс жинап алсаңыздар. Мына жерде міне ішкі істер саласындағы қызметтер келіп міне осыны айтып жатыр. Көкпар болғаннан кейін осы барлық нәрсе болады. Баклажка, бутылка, мына пакет, скотчтарыңызды полный жинап бір жерге өртеп кетсеңіздер, құрметті шабандоздар, құрметті атбегілер, сіздерден бір өтініш болса. Байырғы шабандоз Шамшы ауылының шабандозы міне Бейсенбек ақсақал той төріне келсеңіз, Құрманбектей міне балаңызға міне батаңызды берсеңіз. Ассалаумағалейкум, көкпаршылар. Бисмиллахиррахманиррахим. Құрманбек бауырым, беріп жатқан көкпарың, ниетің қабыл, мұратың асыл болсын. Істеп жатқан істерің берекесін берсін. Ат сүрінбей, адам құламай, палуандар құламай, аман есен тартыларды Алла Тағала нәсіп етсін. Амин. Аллаху акбар. Ыбырайым көкемнің кластасы Ерсін ағайымызға, осы ауылдың білім саласында пенсияға шыққан Ерсін ағамызға, көкемізге бір баласына деген құрдасы ниетін білдіріп жүрсін. Келіңіз, көке. Ал құрметті атқамінер шабандоздар, мына дендерің сау болсын, аттарың сүрінбесін, жақсылап тұрып ары бері шаба беріңдер. Аумин. Аллаху. Орамал тон болмайды, жол болады дейді. Аз да болса көп те көрінді. Кім? Құрмаштың нағашылары Мұхаммед Қожа, Бекмахамбет нағашылары екен, келіп бір ақ тілек ниеттеріңізді білдіріп жіберсеңіздер. Асанхан бөледі, келіп шартаққа келіп ақ тілек ниеттеріңізді білдіріңіз. Төменгі мәре, төменгі мәре, жалау салынды, төменгі мәре. Жоғарғы мәре, әрекеттерің жасаңыздар. Қай шабандоз болсаң да мықты бол. Қай шабандоз болсаң да мықты бол енді. Жетек болмасын, жетек болмасын. Төрешілер, жақсылап қараңыздар. Шабандоздың бейнетін күйдірмеңіздер. Мұхаммед құда, мына нағашы той төріне келсеңіз. Бекмахамбет ақсақал, мына той төріне келсеңіз, осында мына Құрманбек бауырымыздың нағашылары. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Әлжан шабандоз. Жоғарғы мәре алдын аштырыңыздар, құрметті атбегілер, құрметті шабандоздар. Міне тартыс, міне көкпар. Тартып жатқан міне Бахон шабандоз. Көкпар жерде қалды. Көкпар жерде, әрекеттерің жасаңыздар. 5000 теңгенің барып аласыздар. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Бахон шабандоз, келші бері мінберге. Бахон, кел бері. Міне осы көкпарды қызықты қып шаптырып атқан міне Бахон шабандоз. Көкпар көтерілді, көкпар көтерілді. Мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда. Шеңбердің ішінде түссін, шеңбердің ішінде. Жетектемеңіздер, палуанның бейнетін күйдіресіздер. Төрешілер бар, төрешілер. Төреші не болады? Құрметті шабандоздар, бірге қарамаңыздар. Бізде міне осында тағайындалған төрешілер бар. Ауытты, ауыт деп айтады. Төрешілер бар, айтады төрешілер. Линияда жатыр, линияда жатыр міне көкпар. Бару келуі міне. Босатшылауын енді. Бару келуін салып жатқан міне Өржардан келген міне Шадияр шабандоз. Шадияр шабандоз, бәрекелді, салым салымды, салымды беріп болған екен атайтын боламыз, құрметті шабандоздар. Бәрекелді Шадияр шабандоз. Алматыдан келген міне Бақытжан мырзаның Көктөбе атты сәйгүлігіменен бару келуі міне Өржардан келген Шадияр шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын. Жора төреші, еңкей төменгі мәреге 5000 теңгенің барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Кеңіз ақсақал. Ассалаумағалейкум. Құрмаш жиен, мына ниет алып, мына әділдік ел жиып, отасын алайын деп ниет беріп жатқан көкпарың құтты болсын. Ниетің қабыл болсын, мұратың асыл болсын. Мына көкпарды Құда қаласа мына шабандоздар жығылмай, аттары сүрінбей, аман есен шауып, отанына орала берсін. Құтты болсын. Көкпар көкпарға жалғаса берсін. Ал, ассалаумағалейкум, ақсүйер қауым, ал мынау құрметті Алтынтөбе тұрғындары, мынау көке Құрманбек деген айналайын. Бүгінгі ниет қылып ниеттеріңіз қабыл болсын, ниет тілек тілесеңіздер тілектеріңіз қабыл болсын. Алла тілектерді қабыл етіп, мынау палуандар құламай, аттар сүрінбей, аман есен тарқай берсін. Аумин, Аллаху акбар. Төменгі мәре жалау көтеріліп кетті. Төменгі мәреге Ордабасы ауданы Панфиловтен келген міне Қамбар шабанды іздеп тұрмыз, жаңылмасақ. Мәреге түссін көкпар. Ана аяқта, ана емес, ана аяқта. Мәреге түссін көкпар, мәреге түссін. Жақсылап қараңыздар, төрешілер. Жетектеп міне шабандоздың бейнетін күйдірмеңіздер. Мен соны сен күлмесін. Мықты бол, мықты бол, мықты бол. Мықты бол, мықты бол. Мәреге дәңгіл таста, мәреге. Мәреге дәңгіл таста, бәрекелді. Төменгі мәре жалау салынды. Нұрмахан көке, той төріне келсеңіз. Ақбұлақтан келген міне Қобылан шабандоз салымға қол жеткізді. Астындағы атты білетін боламыз. Нұрмахан көке, той төріне келіңіз. Ал құрметті көкпарға келген көпшілік, айналайын шабандоздар, аттарың шаба берсін, сүрінбесін, айналайын Құрмаш бауырым, інім, тойың құтты болсын, көкпарың құтты болсын. Осыдан айналайын бала шағаң қызың көре бер, өсіп өне бер. Тек жақсылық болсын айналайын саған, бауырым айналайын. Мәреге кіргіз, бәрекелді. Салым салынды. Төменгі мәре міне Ақбұлақтан келген Қобылан шабандоз. Бөржарлық міне Ғани шабандоздың баласы. Бегар шабандоз жоғарғы мәрені салды. Астындағы ат Құлагер атты сәйгүлік пенен Бегар шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын, төреші. Көтергенің есеп емес, көтергенің есеп емес. Бір жалауға қарап жатыр. Таста көкпарды. Еңкей. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәреге 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Төменгі мәре 5000 теңге жалау салымды барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Ордабасы ауданы міне Ақбұлақ елді мекенінен келген Қобылан шабандоз. Көкбұлақтан келген Сәбит мырзаның атыменен Қобылан шабандоз салымға қол жеткізді. Орка шабандоз міне Бөржарлық. Орка шабандозға тиіп жатыр көкпар. Ордабасы ауданы Ақбұлақ елді мекенінің тұрғыны міне Жұмабай ақсақалдың баласы Қобылан шабандоз. Астындағы ат Көкбұлақ елді мекенінен келген Сәбит мырзаның атыменен Баққара атты сәйгүлікпенен міне Қобылан шабандоз салымға қол жеткізді. Салым есеп, салым есеп. Төменгі мәреге алдырыңдар, төреші. Төменгі мәреге алдырыңдар көкпарды, төменгі мәреге. Бөржарлық міне Орка шабандоз салымға қол жеткізді. Салым салынды. Төменгі мәреден бері қарай шабасыздар, құрметті шабандоздар. Төменгі мәредегі төреші, алдырыңыз көкпарды. Төменгі мәреден жоғарғы мәреге қарай шабылатын болады көкпар. Өрден шабылмайды көкпар. Өскен жақсылап қара, жалауыңды түсір, көкпар жерге түссін. Көкпар жерде, еңкей жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салым. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Байырғы шабандоз Алмас мырза, той төріне келсеңіз. Байырғы шабандоз міне Алмас мырза, той төріне келсеңіз. Тойдан тобықтай орамал тоң болмайды, жол болады деген Құрманбек деймін, балаңызға міне бата берсеңіз. Ассалаумағалейкум. Атсер қауым, той тойға ұласа берсін да. Інім, Құрманбек інім, тойын тойға ұласа берсін, мына көпшіліктің батасын ала бер, өсе бер, өне бер. Тойын тойға ұласып, үлкен үйде балдар көбейе берсін. Мына жігіттерге аман есен, шау басын. Бәрекелді, Бәйдібек ауданының шабандозы Түйетас Олжас шабандозға тиіп жатыр көкпар. Жеке кәсіпкер, іскер азамат, міне кілем заводының президенті Әбуқажы аға болса, той төріне келсеңіз. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Түйетас, міне Олжас шабандоз салым. Жоғарғы мәре, айдай бер, жоғарғы мәре, Олжас шабандоз. Мәреге даңғал түссін көкпар. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Салым салынды. Еңкейгеннің есебі емес, салымды беріп алып, одан кейінгі жерде атайтын боламыз. Бәрекелді, Бәйдібектен келген Түйетас, Олжас шабандоз. Шауқартас, мына Шералы ақсақалдың атыменен Түйетас, Олжас шабандоз салса. Еңкей, төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Әрекеттерін жасаңыздар, құрметті шабандоздар. Біреу көтерді, біреу көтерді. Көкпарды көтерді. Той төріне міне неше бір аттарды шаптырып жүрген кілем заводының президенті Әбуқажы аға болса, той төріне келсеңіз. Көкпар жерде еңкей, төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Шып! Ассалаумағалейкум. Мына тойға жиналған көпшілік, айналайын бауырларым, бүгін мына көп жинап ата қылып жатыр кесіндер. Налимыз осы, мына қариялар сөйлеп отыр, сол періштенің құлағын шалына берсін, не тілесең тілеуің орындала берсін, Құда қаласа. Мына палуандарға налимыз, аттары сүрінбесін, тақымды атталмас, ойнап күліп, айналайын бауырым, не тілесең тілегіңді Құда қаласа Алладан қолдап, ұлы беріп, ұлды болып, ұл қыздарыңды өсіріп, өндіріп осындай көкпар туа берсін, келін, көкпар шабатын балдық туа берсін. Төменгі мәре көкпар көтеріліп кетті, төменгі мәреге. Қай шабандоз болсаң да мықты бол енді. Төменгі мәре міне жеке дара. Біз жаңылмасақ Ордабасы ауданы Бадамнан келіп отқан Абай шабандоз іздеп тұрмыз. Салым салымды төменгі мәре. Бахон шабандоз келші, міне көкпарды қызықтырып шауып атқан Бахон шабандоз. Мінберге келші, міне той төріне кел. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Салым салынды. Көкпарға әрекет жасамай қоя тұрыңыздар. Жоғарғы мәрені Сүткенттен келген міне Сәбибулла ақсақалдың атыменен, Сәбибулла ақсақалдың атыменен Айтуар шабандоз жоғарғы мәрені салса, төменгі мәрені Ордабасы ауданы Бадам елді мекенінен келген Абылай шабандоз астындағы. Бәрекелді, міне Мыңбай қажы атаның баласы Әнуар қажының, Әнуар ақсақалдың. Еңкей, төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар, әрекеттерін жасаңыздар. Әнуар мырзаның атыменен жоғарғы мәре Баққара атты сәйгүлікпенен Абылай шабандоз салымға қол жеткізді. Шылауын босат, төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Бөржарлық Шадияр шабандоздың тақымында кетті көкпар. Шадияр шабандоз мықты бол. Мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда. Мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда. Міне Бахон шабандоз қайта келдің. Бахон шабандоз, қайта келдің міне. Көкпар тартыс болып жатыр. Көкпар әлі де міне Шадияр шабандоздың тақымында. Шадияр шабандоз, мықты бол. Төреші не болады? Төреші. Төреші не болады? Айналдырып әкеліп саласыздар, айналдырып әкеліп саласыздар, құрметті шабандоздар. Өрді көтеріп салғаныңыз есеп болмайды. 30 метр айналдырып әкеліп саласыздар. Айналдырып әкеліп саласыздар, құрметті шабандоздар. Ордабасыда Аятулла мырзаның көкпарынан алған Құрмаш бауырымызға текстиль зауытының директоры Аятулла мырзаға. Кешегі дүбірлі көкпар осы жерде өтетін еді, өкінішке орай өте алмай қалды. Соның Ордабасы ауданында Үшбиде өткен Аятулла мырзаның көкпарын алған осы Құрмаш бауырымыз. Аятулла мырза, мінбеге келіп бір ақ тілегіңізді білдіріп жіберіңіз, батаңызды. Текстиль заводының директоры, жеке кәсіпкер, іскер азамат, келіп бір ақ тілектеріңізді білдіріп жіберіңіз. Аятулла мырза, той төріне келсеңіз. Төменгі мәре, төменгі мәре, төреші. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жетекті жіберіңіздер, шабандоздар. Ассалаумағалейкум, көпшілік. Мынау Құрманбек бауырым, мына бүгінгі елден бата алып беріп жатқан көкпардан құтты болсын. Аттар сүрінбесін, балуандар жығылмасын, Құда қаласа үйге қошқардай азаматтар келе берсін, той құтты бола берсін. Рахмет. Орамал тон болмай жол болады дейді аға. Өскен не қылды? Айтыңдар хабарын. Көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар, көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәредегі төреші, жалауыңызды көтеріп тұрыңыз мінбердің алдында. Көкпар міне Бөржанлық Орка шабандоздың тақымында. Сүткенттен келген міне, Сүткенттен келген Сәбибулла мырзаның атыменен Айтуар шабандоз салымға қол жеткізді. Томпақ торы аттың аты. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар. Төрешілер қараңыздар, төрешілер қараңыздар. Шабандоздар, тәртіппен шабыңыздар, шабандоздар. Болмашы нәрсеге бола кекіл кижіндерді қойыңыздар, құрметті шабандоздар. Тәртіппен шабыңыздар. Той төріне міне Ануар мырза, той төріне келсеңіз, неше түрлі аттарды шаптырып жүрген Ануар мырза болса, той төріне келсеңіз. Жоғарғы мәре әрекеттерін жасаңыздар, құрметті шабандоздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салым. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салым әрекеттерін жасаңыздар. Тәртіппен шабыңыздар, құрметті шабандоздар. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Ордабасы ауданы Бадам елді мекенінің тұрғыны Құнай шабандозға тиді көкпар. Құнай шабандоз мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда. Жеке дара келатқан мына Құнай шабандоз бер қамышына, бер қамышыны мәреге туралатып айда, мәрегеден келіп түссін көкпар. Бәрекелді, салым салынды. Салған шабандоз Ордабасы ауданы Ақбұлақтан келген міне Құни шабандоз. Құни шабандоз салымға қол жеткізді. Ануар мырзаның шахмат атты сәйгүлігіменен Құни шабандоз Ақбұлақтық міне Құни шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын, жинал. Еңкей. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Ордабасы ауданы міне Ақбұлақтан келген Құни шабандоз астындағы ат міне Ануар мырзаның шахмат атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәреге Құни шабандоз салымға қол жеткізді. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Көкпар желді әрекеттерін жасаңыздар. Көкпар желді әрекеттерін жасаңыздар. Ереже бәрімізге бірдей, құрмет шабандоздар, құрметті атбегілер. Ережемен шабылып жатыр міне. Жаппай көкпардың міне ережесімен шабылып жатыр көкпар. Нұрдәулет, Байкүрең Нұрдәулет, бәрекелді. Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны Батагөй ақсақал, Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз. Нұрдәулет шабандоз міне астындағы ат міне Шымкент қаласының тұрғыны Осман Қажы мырзаның атыменен Ералы Бегалы мырзалардың баптауындағы Байкүрең атты сәйгүлікпенен төменгі мәре 5000 теңге жалау салымды. Нұрдәулет шабандоздың тақымында кетті көкпар. Мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда Нұрдәулет. Мәреге туралатып айда Нұрдәулет. Салым салынды. Төменгі мәрені салған шабандоз Шымкент қаласы Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны Батагөй ақсақал міне Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз. Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны міне Нұрдәулет шабандоз. Астындағы Шымкент қаласы, Шымкент қаласының тұрғыны Осман Қажы ақсақалдың міне атыменен Ералы Бегалы мырзалардың баптауындағы Байкүрең атты сәйгүлікпенен төменгі мәреге Нұрдәулет шабандоз салымға қол жеткізді. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Әліш Мұрат мына той төріне келсеңіз. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, төменгі мәре 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар, әрекеттеріңізді жасаңыздар шабандоздар. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Қай шабандоз болсаң да мықты бол, Қобылан шабандоз мықты бол. Мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда. Мәреге туралатып айда. Төреші жалауыңызды көтеріп тұрыңыз мына. Төменгі мәреге көшерден көкпарды көтеріп кеткен Шымкент қаласы Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз, Нұрдәулет шабандоз. Астындағы ат мына Абылай шабандоз. Жоғарғы мәре Абылай шабандоздың тақымында. Таста. Бәрекелді Ануар мырзаның баққара атты сәйгүлігіменен Қарақұс атты сәйгүлікпенен міне Абылай шабандоз салды жоғарғы мәре. Көкпар жерде жатсын. Нұрдәулет шабандоздың қамышты түсіп қалған екен. Тауған азаматтар болса мінберге әкеп берсеңіздер. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын. Еңкей! Көтергенің есеп емес, көтергенің есеп емес. Таста көкпар жерге. Таста көкпар жерге, көкпар жерде еңкей. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Ордабасы ауданы міне Шанақ Ақжардан келіп отқан Ануар мырзаның Қарақұс атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәре Ордабасы ауданы Бадам елді мекенінің тұрғыны Абылай шабандоз салса, төменгі мәре Нұрдәулет шабандоз астындағы ат міне Шымкент қаласының тұрғыны Осман ақсақалдың, Осман Қажы мырзаның міне Байкүрең атты сәйгүлігіменен Ералы Бегалы мырзалардың баптауындағы Байкүрең атты сәйгүлікпенен Нұрдәулет шабандоз салымға қол жеткізген болатын. Міне көкпар Бақтыбай Шұрынқұлов шабандозға дейді, құрметті ағайын. Біз Нұрдәулет шабандоздың қамышысы түсіп қалған екен, тауған азаматтар болса әкеп берсеңіздер мінберге. Жеке кәсіпкер, іскер азамат, міне Данияр мырза, той төріне келсеңіз. Көкпарды басып баратқан міне Алты Алаштың алғыр азаматы Бақтыбай Шұрынқұлов шабандоздың тақымында кетті көкпар. Мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда. Мықты бол, Бақтыбай шабандоз, мықты бол енді. Салым салынды. Жетектеп мына шабандоздың бейнетін күйдіріп жатпаңыздар, құрметті атбегі, құрметті шабандоздар. Төрешілер, жақсылап қараңыздар. Біз мына мінбердің ішінде болған екен, ол жақта қандай жағдай болып жатқанын біле алмаймыз. Төменгі мәре жалау салынған жоқ дейді, айналдырып әкеліп саласыздар дейді. Төменгі мәре жалау салынған жоқ, айналдырып әкеліп саласыздар дейді, құрметті шабандоздар. Төменгі мәредегі төреші мінберге келші, төменгі мәредегі төреші. Мінберге кел, мінберге. Өскен, жоғарғы мәреге келші міне, мінберге келші міне. Өскен шабан, өскен төреші. Мырза шабандоз, мырза шабандоз, көкпар жерде жатсын. Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны Мұхит ағамыздың Ақжелең атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәреге, жоғарғы мәреге Жарқынбек ағамыздың баласы Мырза шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын. Өскен, мінберге келші, өскен. Төменгі мәредегі төреші. Соның баласы ол. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын, ат алма, еңкейме, көкпар жерде жатсын. Жинал, ат сал, қол салма. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын, еңкей. Төменгі мәреге 5000 теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 5000 теңге жалау салымды келіп аласыздар. Дархан шабандоз көтер міне, Дархан шабандоз көтеріп әкесі міне Данияр ағамызға қарап жатыр. Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны Данияр шабандоз астындағы міне генерал атты сәйгүлікпенен өз атыменен Данияр шабандоз салымға кетіп баратыр. Төменгі мәрені салған шабандоз Бақтыбай Шұрынқұлов. Төменгі мәрені салған шабандоз Бақтыбай Шұрынқұлов астындағы ат, біз жаңылмасақ, Жамбыл өмірінен келген міне Алмас мырзаның Шегіркөк атты сәйгүлігіменен төменгі мәре 5000 теңге жалау салымды. Бақтыбай шабандоз. Бақтыбай шабандоз салды деп тұрмыз. Бұл жаңа Төменгі мәре жалау салынды, жоғарғы мәрен әрекет жасайсыздар, құрметті шабандоздар. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр міне. Қасқа атты шабандоз мәреге туралатып айда. Қасқа атты шабандоз мәреге туралатып айда. Алдын ашып тұрыңыздар, құрметті аттегі, құрметті шабандоздар. Алдын ашып тұрыңыздар. Нұрдәулет шабандоз мықты бол. Нұрдәулет шабандоз мықты бол. Төлеш ақсақалдың немересі, Жаңатылап елді мекенінің тұрғыны Нұрдәулет шабандоз. Ер қамышыны, міне реклама. Нұрдәулет шабандоз салымға қол жеткізді. Салым беріп болып, одан кейінгі жерде атайтын боламыз, құрметті шабандоздар. Төменгі мәрені салған шабандоз міне Данияр шабандоз, астындағы Жаңатылаптан келген Данияр шабандоз, астындағы ат генерал атты сәйгүлікпенен, өзінің баптауындағы сәйгүлікпенен Данияр шабандоз салса, жоғарғы мәрені міне Нұрдәулет шабандоз. Еңкей, 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Әрекеттерін жасаңыздар, құрметті шабандоздар. Көкпар көтерілді. Көкпар көтеріліп жатыр міне, қай шабандоз болсаң да мықты бол. Мейіржан шабандоз көтеріп, Бақберген қарат енді өзіңе. Бек Бақберген шабандоз қарат енді өзіңе. Ай, бәрекелді міне. Ыбырай ақсақалдың немересі, Жаңатылаптың шабандозы Бақберген шабандозға тиді көкпар. Мәреге туралатып айда, жоғарғы мәрені міне Жаңатылап елді мекенінің тұрғыны Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз, астындағы ат. Бәрекелді міне Жамбыл өңірінен келген міне Алмас мырзаның қасқа атыменен. Жоғарғы мәре Нұрдәулет шабандоз салса, міне бұның алдыңғы жалау салынды. Төменгі мәреге міне Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз. Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз міне астындағы ат. Жамбылдан келген міне Бақтыбай шабандоз салымға келсеңші, Бақтыбай шабандоз. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, жоғарғы мәре әрекеттеріңізді жасаңыздар, жоғарғы мәре. Бақтыбай шабандоз келіңіз мына салымға. Жоғарғы мәре алдын ашып тұрыңыздар, алдын ашып тұрыңыздар, алдын ашып тұрыңыздар. Есеп, көкпар жерде жатсын. Көкпар жерде жатсын. Аталмай еңкейме, аталмай еңкейме, аталмай еңкейме. Төреші, төреші, көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын. Еңкей! Сүткенттен келген міне Сабибулла мырзаның, Сабибулла мырзаның атыменен міне Қалижан балуан салымға қол жеткізді. Төменгі мәрені бәрекелді. Жаңатылаптан келген Ыбырай ақсақалдың немересі Құрбантай ағамыздың баласы міне Бақберген шабандоз, астындағы Құрбантай ағамыздың жебе атты сәйгүлігіменен Бақберген шабандоз салды. Төменгі мәрен. Данияр шабандоз бекітенді. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре көкпар жерде қалды. Қабат деген ай. Тараздан келген міне Құрманбек бауырымыздың досы Естай мырза, той төріне келсеңіз. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Ал, ассалаумағалейкум, көкпарға жиылған қауым. Алла Құрмаш бауырым, Алладан ниет ет, көкпар беріп отыр екенсің, құтты болсын. Палуандардың тақымы талмасын, аттар құламасын. Аман есен елдеріңізге жетіп алыңыздар. Құтты болсын. Біз айтқан кезде, сұраған кезде айналдырып әкеліп дегенде Бақтыбай шабандоз салып қойып деп айтты. Болды ма? Болды ма? Болды ма? Көкпар жерде қалды, әрекеттерін жасаңыздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Ол әрекеттерін жасаңыздар, құрметті шабандоздар. Ат баққан оңай емес, міне ат белгілер, міне мінберге жақында тұрсаңыздар, міне аттардың салымдарына. Палуанға 5 мың, ат белгіге 5 мың деп атаймыз міне. Мінберге келіп міне атты айтып, аттың салымын алып тұрыңыздар. Ат баққанда оңай емес. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Бадамдық міне Абылай шабандоз көтеріп жатыр. Көкпар, көкпар міне Ақбұлақ. Абылай шабандоз мықты бол. Абылай шабандоз көтеріп бас енді. Ордабасы ауданы Бадам елді мекенінің тұрғыны Абылай шабандоз көтерді көкпарды. Ағасы міне Мико төрешіге қарады көкпар, міне Мико шабандоз. Жоғарғы мәре Мико шабандоздың тақымында келе жатыр көкпар. Мәреге туралатып айда. Мәреге туралатып айда, бер қамышына. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Салым 10 мың теңге, әрекеттерін жасаңыздар міне. Жетектеп міне шабандоздың бейнетін күйдірмеңдер. Көкпар жерде қалды, көкпар жерде қалды. Айналдырып әкеліп саласыздар, айналдырып әкеліп саласыздар. Бахон, мінберге келші, Бахон. Мына көкпарды қызықты қылып атқан Бахон, мінберге келші. Бахон шабандоз. Төменгі мәре жалау салынды, жоғарғы мәрені айналдырып әкеліп саласыздар, құрметті шабандоздар. Мен өтейін. Елге шығатын сәл ыңғайлы болса дұрыс болар. Әлжан шабандоз мына Ордабасы ауданының тұрғыны, Еңіл Қажы ақсақалдың немересі Әлжан шабандоз жоғарғы мәрені астындағы ат. Әбу Қажы мырзаның атыменен Әлжан шабандоз алса, төменгі мәрені Жамбылдан келген, Жамбылдан келген міне. Бәрекелді, көкпар жерде жатсын. Еңкей, төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Төменгі мәрені салған шабандоз міне Жамбылдан келген, Жамбылдан келген Алмас мырзаның шегір көк атты сәйгүлігіменен төменгі мәреге 10 мың теңге жалау салымды. Жаңа Талап елді мекенінің тұрғыны Жаңа Талап елді мекенінің белді шабандозы Бақтыбай шабандоз салса, жоғарғы мәрені міне Ордабасы ауданының тумасы Әбу Қажы мырзаның атыменен шабандоз міне Әлжан шабандоз салымға қол жеткізген болатын жоғарғы мәре. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Осы жерден көкпарды көтеріп басып кеткен міне Бөржарлық Шадияр шабандоз. Шадияр шабандоздың тақымында кеткен болатын. Жетектеп мына шабандоздардың бейнетін күйдіріп жатпаңыздар. Көкпардың салмағы жеңіл. Ортадан көкпарды көтеріп бастырыңыздар да шылауын босатып жіберіңіздер. Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре, жоғарғы мәре жетекті жібер. Жетекті жібер, әрекет жаса. Жоғарғы мәре көкпар көтеріп жатыр. Жоғарғы мәре алдын ашып тұрыңыздар, құрметті шабандоздар, алдын ашып тұрыңыздар, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре әрекеттеріңізді жасаңыздар, 10 мың теңге жалау салым. Мықты бол, мықты бол, мықты бол. Мықты бол, мықты бол. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Бәрекелді міне Алматыдан келген Бақытжан мырзаның өткір қасқа атты шай көлігіменен Бөржар елді мекенінің тұрғыны, Бөржар елді мекенінің шабандозы Шадияр шабандоз салымға қол жеткізді. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Айтқол шабандоз міне жоғарғы мәре, жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Мықты бол, мықты бол, мықты бол, мықты бол. Сабанға түссін, сабанға түссін, сабанға түссін. Мықты бол, мықты бол, мықты бол. Мықты бол. Сабанға айналдырасыңдар, айналдырасыңдар. Көкпар жерде міне айналдырып әкеп саласыздар, құрметті шабандоздар. 30 метр айналдырып әкеп саласыздар. 30 метр айналдырып әкеп саласыздар. Көтер Нұрдәулет. Көтер Нұрдәулет. Нұрдәулет шабандоз көтеріп жатыр міне. 30 метр айналдырып әкеп саласыздар. Босат шылауын. Бәрекелді міне Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз мәреге туралатып айда, мәреге туралатып айда енді. Мәреге туралатып айда. Мәреге туралатып айда. Таста. Көкпар жерде жатсын. Бәрекелді Жаңа Талап елді мекенінің тұрғыны Батыргөй ақсақал Төлеш ақсақалдың карамель атты сай көлігіменен жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды немересі Нұрдәулет шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын, аталма еңкейме. Еңкей! Көкпар жерде еңкей. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Орка шабандоздың тақымында кетті көкпар. Ауылы жоқ, боза деймін. Боза жоқ қой. Арыс өңірінен келген міне тоғыз жолдың торабы, Арыс елді мекенінен келген міне осында Құрманбек бауырымыздың нағашылары той төріне келсеңіздер. Той төріне келсеңіздер. Келіңіз, нағашылар. Ассалаумағалейкум. Той жылғалам. Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Ат сүрінбесін, жігіт жығылмасын. Құда қаласа, ойнап күліп, жақсылап шауып алыңыздар. Рахмет. Құрметті ағайындар, той құтты болсын, Құда қаласа. Денсаулық болсын, не тілесеңдер Алла тілеулеріңізді берсін. Аман есен ойнап күліп шауа беріңіздер, дендеріңіз сау болсын. Той той болсын, рахмет. Рахмет, нағашыларымыз орамал. Ассалаумағалейкум. Той құтты болсын. Мына аттарыңыз сүрінбесін, көкпар көкпарға ұласа берсін. Бәрекелді, міне жоғарғы мәреге Жаңаталап елді мекенінің шабандозы Жарқынбек шабандоз астындағы ат міне Мұхит ағамыздың атыменен Жарқынбек шабандоз салымға қол жеткізді жоғарғы мәрені. Аталмай еңкеймеңіздер, құрметті шабандоздар, тегіс жиналыңыздар. Шерхан атты сәйгүлікпенен міне Жарқынбек шабандоз салымға қол жеткізді. Төменгі мәрені міне Ордабасы ауданы Бөржар елді мекенінің тұрғыны Орка шабандоз астындағы ат Алматыдан келген Бақытжан мырзаның Қыранторы атты сәйгүлігіменен төменгі мәреге Орка шабандоз салымға қол жеткізген болатын. Көкпар жерде жатын, аталмай еңкейме, таста көкпар жерге. Аталмай еңкейме, таста көкпар жерге. Ұстағаның есеп емес, еңкей, еңкей. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп алатын болса, құрметті шабандоздар. Шап, қайна! Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре. Жоғарғы мәреге әрекет жасаңыздар, төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салынды, келіп аласыздар. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр міне. Нұрдәулет шабандоз, Нұрдәулет шабандоз алдын ашып тұрыңыздар. Плодовый елді мекенінің тұрғыны Асқар Қазы мырзаның міне сәйгүлігіменен красавчик атты сәйгүлікпенен Нұрдәулет шабандоз. Көкпар жерде жатын, салымды беріп боп, одан кейінгі жерді атайтын боламыз. Міне Шымкент қаласы Плодовый елді мекенінен келген. Шымкент қаласы Плодовый елді мекенінен келген міне Асқар Қажы мырзаның сұлу торы атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәреге Ағалы мырзаның баптауындағы сәйгүлік аттың аты сұлу торы, үстіндегі шабандоз міне Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз салса, төменгі мәреге Бауыржан мырзаның атыменен, Бадамдағы Бауыржан мырзаның атыменен Бадамнан келген міне Бекболсын шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын. Таста көкпар жерге. Таста көкпар жерге. Еңкей! 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Шып! Мико шабандоз айналдыр. Әлжан шабандоз көтерді көкпарды. Шылауды босат, шылауды босат енді. Әй, бәрекелді, міне жеке дара кетіп баратқан Меңіл Қажы атаның немересі Әлжан шабандоздың тақымында кетті көкпар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Салым салымды төменгі мәреге. Салған шабандоз мына Ордабасы ауданының шабандозы Меңіл Қажы атаның немересі міне Әлжан шабандоз салымға қол жеткізді. Астындағы атты білетін боламыз. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре. Ғалымжан шабандоз, біз жаңылмасақ міне Ғалымжан шабандоздың тақымында келе жатыр. Мәрені ашып тұрыңыздар, мәрені ашып тұрыңыздар, құрметті шабандоздар. Сабанға кел, сабанға кел, сабанға кел Ғалымжан. Бәрекелді. Жаңа Талап елді мекенінің шабандозы Бершүгір ағамыздың баласы міне Ғалымжан шабандоз. Аталмай еңкеймеңіздер, көкпар жерде жатсын, салым беріп боп, одан кейінгі жерде атаймыз. Жоғарғы мәрені міне Жаңа Талаптан келген Ғалымжан шабандоз, Бершүгір ағамыздың баласы Ғалымжан шабандоз, Дачы елді мекенінен келген Дайрабай ақсақалдың тұмар атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәрені Ғалымжан шабандоз алса, төменгі мәрені Меңіл Қажы ақсақалдың немересі Әлжан шабандозы. Әлжан шабандоз астындағы Әбу Қажы мырзаның черный атты сәйгүлігіменен Әлжан шабандоз салды. Көкпар жерге таста. Көкпар жерде жатсын. Таста көкпар жерге. Еңкей! Еңкей! Әбу Қажы мырзаның черный море атты сәйгүлігіменен Әлжан шабандоз салды төменгі мәрені. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Көкпар жерде. Көкпар жерде әрекеттерін жасаңыздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Хайна, шып, әрекеттерін жасаңыздар. Көкпар міне Бақтыбай Шырынқұлов, Алталаштың алғыр азаматы. Әлемді бойындатқан міне Бақтыбай шабандоз. Жұлдыз Жирен, бер қамышыны. Бер қамышыны Жұлдыз Жиренге ағалы. Ағалы мырзаның баптауындағы сәйгүлік. Ал Шымкент қаласы Жаңа Талап Плаловы елді мекенінен келген Асқар Қажы мырзаның Жұлдыз Жирен атты сәйгүлігіменен төменгі мәреге міне көкпарды басып баратқан Алталаштың алғыр азаматы Бақтыбай шабандоз. Бақтыбай шабандоздың тағымында кетті көкпар. Салым салымды. Төменгі мәре жалау салымды. Жоғарғы мәрені күтетін боламыз, жоғарғы мәре. Әрекеттерін жасаңыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салым. Әрекеттерін жасаңыздар, құрметті шабандоздар. Шымкент қаласы, Шымкент қаласы мына Палоу елді мекенінің тұрғыны Асқар Қажы мырзаның Жұлдыз Жирен атты сәйгүлігіменен төменгі мәре 10 мың теңге жалау салымды. Жаңа Талап елді мекенінің тұрғыны Батогой ақсақал, Төлеш ақсақалдың ұлы, Төлеш ақсақалдың ұлы міне Алталаштың алғыр азаматы, ел таныған азамат міне Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз салды төменгі мәрені. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр міне. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Қай шабандоз болсаң да мықты бол. Қай шабандоз болсаң да мықты бол. Жоғарғы мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Көкпар кел. 1-2, 1-2. Бару келуі міне, бару келуі. 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Бару келуі міне, бару келуін салайын деп жатқан міне Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз. Бақтыбай шабандоз, бәрекелді, салым салынды. Көкпар жерде жатсын. Шымкент қаласы Плодовый елді мекенінен келген Асқар Қажы мырзаның, Асқар Қажы мырзаның Жұлдыз Жирен атты сәйгүлігіменен, Ағалы мырзаның баптауындағы Жұлдыз Жирен атты сәйгүлікменен Бақтыбай шабандоз салды бару келуін. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын. Көтергенің есеп емес, көтергенің есеп емес. Көкпар жерде еңкей 10 мың теңгені барып аласыздар. 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Шып! Қамышы түсіп қалған екен, тауқол азаматтар болса мінберге алып келсеңіздер қамышыны. Иә, одан кейін өзі көз болады. 10 мыңнан. Көтер, көтер. Босат, шылауын босат, шылауын босат, Рамазанның шылауын босат. Мәреге туралатып айдар Рамазан шабандоз. Көкпар жерде, көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар, құрмет шабандоздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Көкпар жерде, көкпар жерде, міне көкпар көтерілуде. Көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Шып, палуан, шып! Міне өгіз өлді жалау салымдарға, өгіз өлді жалау салымдарға міне 6 жалау салым қалды. Құрмет шабандоздар, құрметті атбегілер, естімей қалдым демеңіздер. Өгіз өлді жалау салымға. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Өгіз өлді жалау салымға міне 6 пар жалау салым қалды. Құрмет шабандоздар, құрметті атбегілер, естімей қалдым демеңіздер. Көкпар жерде, көкпар жерде әрекетің жаса. Шып! Қайна! Көкпар жерде әрекеттерін жасаңыздар. Шып! Алтын төбеде міне көкпар алам деуші азаматтар болса, мінберге келсеңіздер, осы көкпарымыз тоқтап қалғасын деген ниетпенен, ниеттеріңіз болса, міне Алладан ұл сұрап, міне көпшіліктің батасын алайын деп ниет қылсаңыздар, мінберге келсеңіздер. Алтын төбе елді мекенінің тұрғындары, шабандоз ат белгілері. Ақбұлақ елді мекенінен келген міне Бодыр кірпіш заводының президенті Нұрғали бауырымызға сөз кезегін береміз. Ассалаумағалейкум. Той тойға ұлассын, көкпар бітпесін, дами берсін, көбейе беріңдер. Ат сүрмей, палуан жығылмай, аман есен тарқай беріңдер. Әумин. Көкпар міне қыза түсуде. Қай шабандоз болсаң да мықты бол. Қай шабандоз болсаң да мықты бол енді. Көкпар жерде. Көкпардың төрт бақайы бар, қалай тартсаңыздар да жарасады, құрметті шабандоздар. Әннің қызығы термеде, көкпардың қызығы кермеде деген міне керме болып жатқан, міне дода болып жатқан көкпар. Әрекеттеріңіз жасаңыздар, төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Шып қайна! Түйетор шабандоз міне Олжас шабандоз айналдыр. Олжас шабандоз айналдыр. Бегар шабандоз міне. Бәйдібек ауданының белді шабандозы Түйетас Олжас шабандозға тиіп жатыр көкпар. Мәреге туралатып айда. Көкпар өр жарлық міне орка шабандозға тиді көкпар. Ер қамышына жеке дара кеткен міне өр жарлық орка шабандоз. Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салым. Әрекеттеріңіз жасаңыздар. Мына Шымкент қаласы Алтынтөбе елді мекенінің тұрғындары, ат белгілері, осы көкпарымыз тоқтап қалмасын деген ниетте болсаңыздар, елдің батасын алайын деп беріп жатқан көкпарларыңыз болса, міне мінберге жақындасаңыздар, мына көкпарымызды індетіп алсақ. Құрметті ат белгілер, құрметті шабандоздар, Нұрдәулет шабандоз, Нұрдәулет шабандоз мықты бол, Нұрдәулет шабандоз мықты бол енді. Черный турма. Коммунизм елді мекені, міне Шымкент қаласы коммунизм елді мекенінің тұрғыны Закир мырзаның Черный турма атты сәйгүлігіменен Нұрдәулет шабандоз, Нұрдәулет шабандоздың тақымында бер қамышына, мәреге туралатып айда, бер қамышына, жетектемеңдер, жетектемеңдер, шабандоздың пейнетін күйдірмеңдер. Бәрекелді, салым салынды. Салым салынды. Шаппай қоя тұрыңыздар. Міне Бөржарлық Ордабасы ауданы Бөржар елді мекенінің тұрғыны Орка шабандоз астындағы ат. Ат кімдікі? Орка. Төрехан? Уәлихан мырзаның, міне Шымкент қаласы Көкбұлақ елді мекенінің тұрғыны Уәлихан мырзаның Алмаз торы атты сәйгүлігіменен жоғарғы төменгі мәреге Орка шабандоз салса, аталмай еңкеймеңіздер, көкпар жерде жатсын, салым беріп алайық, құрметті шабандоздар. Коммунизмнен келген Шымкент қаласы коммунизм елді мекенінің тұрғыны Самсахананың президенті міне Закир мырзаның Черный турма атты сәйгүлігіменен жоғарғы мәреге Жаңаталап елді мекенінің Батагөй ақсақалы Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпарды орта қалдырыңыздар, құрметті шабандоздар. Төреші орта қалдырыңыздар, сабан қалдырыңыздар, көкпар сабанға. Сабан қалдырыңыздар, көкпарды сабан қалдырыңыздар. Таста Рамазан көкпарды енді. Жинал, жинал, көкпар жерде еңкей. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар, әрекеттерін жасаңыздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Көтер, қай шабандоз болсаң да көтер енді. Ержан шабандоз айналдыр, міне Көкбұлақтың шабандозы Ержан шабандоз, Қария шабандоз айналдырып тигізді көкпарды. Қара тенді өзіңе Ержан шабандоз. Қара тенді Ержан шабандоз. Ержан шабандозға тиді көкпар. Жақсылап бастырып басын қой жібер енді. Басын қой жібер енді. Босат шылауын, босат. Босат. Көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар, көкпар жерде әрекеттерің жасаңыздар. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып аласыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Қамышы жоғалтқан шабандоздар болса, міне мінберде бір қамышы тұр, келіп алып кетсеңіздер шабандоздар. Бегар шабандоз. Төменгі мәре көкпар көтеріліп кетті міне. Ордабасы ауданы Ақбұлақтан келген міне Әділет шабандоздың тақымында кетті көкпар, біз жаңылмасақ. Жеке дара кеткен міне Әділет шабандоз. Салым салынды төменгі мәре. Біз жаңылмасақ міне Ордабасы ауданы Ақбұлақ елді мекенінен келіп отқан Әділет шабандоз. Астындағы атты білетін боламыз. Төменгі мәреге 10 мың теңгені барып алсаңыздар, жоғарғы мәре 10 мың теңге жалау салымды келіп алатын боласыздар, құрметті шабандоздар. Бәрекелді, міне төменгі мәрені салған. Төменгі мәрені салған шабандоз міне өшетін көкпарды көтеріп кеткен Ордабасы ауданы Ақбұлақ елді мекенінің шабандозы Әділет шабандоз астындағы ат міне Қайнар елді мекенінен келген, Қайнар елді мекенінен келген міне Самат мырзаның атыменен. Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтеріліп келе жатыр, жоғарғы мәре әрекеттерін жасаңыздар. Қайнар елді мекенінің шабандозы Батагой қария Базарбай ақсақалдың немересі Рамазан шабандоздың тақымында келе жатыр көкпар. Рамазан шабандоз. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын міне. Төменгі мәрен салған шабандоз кел, жоғарғы мәрен салған шабандоз кел. Ордабасы ауданы Ақбұлақ елді мекенінің тұрғыны Майлақ атамыздың немересі Әділет шабандоз салса, астындағы ат Самат мырзаның атыменен, жоғарғы мәре Базарбай ақсақалдың атыменен, Базарбай ақсақалдың атыменен төменгі мәрені Әділет шабандоз салса, жоғарғы мәрені Базарбай ақсақалдың немересі Рамазан шабандоз, астындағы ат Нұрғали мырзаның атыменен. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын. Еңкей! Алтын төбедегі міне Ахмет мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Рамазан шабандоз салымға қол жеткізді. Төменгі мәреге, төменгі мәреге міне Бөржарлық Шадияр шабандоздың тақымында кетті көкпар. Осы көкпар барып келгеннен кейін міне көкпарды мінберге алдырып, өгіз өлді жалау салымның алды, өгіз өлді жалау салымды атайтын боламыз. Екі пар жалау салым қалды, құрметті атбегілер, құрметті шабандоздар. Көкпарды міне мінберге алдырып, осыдан кейін міне екі жалау салым қалады. Осыдан кейін міне көкпар келіп түссе, көкпарды мінберге алдырып, Құрманбек бауырымыздан міне бата сұраймыз. Одан кейінгі жерде өгіз өлдінің алды, өгіз өлді жалау салымды атайтын боламыз, құрметті шабандоздар, құрметті атбегілер. Құрметті атбегілер, құрметті шабандоздар, мына жаңа ғана айтып өттік, тәртіпке бағынған құл болмайды демекші, мына өздеріңіздің аттарыңызға ораған скотчтарыңызды, су ішкен баклажка бөтелкелеріңізді жинап кетулеріңізді өтініп сұраймыз, құрметті шабандоздар, құрметті атбегілер. Сіздерден бір өтініш. Осы салым барып келгеннен кейін Құдай қаласа міне Құрманбек бауырымыздан бата сұрап, өгіз өлді жалау салымның алды, өгіз өлді жалау салымдарды айтатын боламыз, құрметті шабандоздар, құрметті атбегілер. Естімей қалдым демеңіздер, құрметті атбегілер, мына ат аттарыңыздың белдерін тартып мына шабандоздарға мінгізіңіздер, қапыда қалмаңыздар. Естімей қалдым демеңіздер, міне өгіз өлді жалау салымға екі жалау салым қалды. Осы көкпар барып келсе, көкпарды мінберге алдырып, мына Құрманбек бауырымыздың бата сұраймыз. Одан кейінгі жерде өгіз өлді жалау салымның алды, Өгіз өлді жалау салымдарды атайтын боламыз. Нұрдәулет шабандоздың тақымында келе жатыр көкпар, Нұрдәулет шабандоздың тақымында келе жатыр. Мәреге туралатып айда Нұрдәулет шабандоз. Төлеш ақсақалдың немересі. Төлеш ақсақалдың немересі міне жас шабандоз Нұрдәулет шабандоз. Астындағы ат міне Шымкент қаласы Қайнар елді мекенінен келген. Көкпарды орта қалдырыңдар. Қайтпастан келген міне Әріпқан ақсақалдың атыменен Бақкүрең атты сәйгүлікпенен міне жоғарғы мәреге Жаңаталап елді мекенінің шабандозы Төлеш ақсақалдың немересі Нұрдәулет шабандоз салымға қол жеткізді. Баруын салған шабандоз міне Бөржарлық Ордабасы ауданы Бөржар елді мекенінің тұрғыны Шадияр шабандоз астындағы Алматы Бақытжан мырзаның Көктөбе атты сәйгүлігіменен Шадияр шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпарды ортаға алдырыңыздар, мінберге алдырыңыздар. Құрметті шабандоздар, құрметті төмендегі шабандоздар, жоғарғы мәреге келсеңіздер. Төменгі мәредегі шабандоздар. Көкпарды мінберге алдырыңыздар. Мына осында көкпар беріп жатқан Шымкент қаласы Алтынтөбе елді мекенінің тұрғыны Құрманбек бауырымыздан міне бата сұраймыз. Төменгі мәредегі шабандоздар, атбегілер міне мінберге келсеңіздер. Өгіз өлді міне жалау салымға, міне екі жалау салым қалды. Қазіргі таңда міне осы салымда өгіз өлді жалау салымның алды. Бару келуі, одан кейінгі жерде өгіз өлді жалау салымды атайтын боламыз. Төменгі мәредегі шабандоздар келіңіздер мінберге. Кәні Құрманбек бауырым кел. Да елге деген ықылас, тілегіңді айтсаң, батаңды айтсаң, одан кейінгі жерде мына құрметті шабандоздар, құрметті атбегілер, өгіз өлді жалау салымды атайтын боламыз. Ассалаумағалейкум, құрметті халайық, көкпар сүйер қауым. Бүгінгі уақыттарыңызды алтындай бөліп келіп, тамашаға келіп отқандарыңызға мыңда бір рахмет. Барша ат салысып, салым беріп отқан ағайын туыс, жора жолдас бәрілеріңізге Алла разы болсын. Мына қызметтегілерім, Құдай қаласа қызметтерін тойда қайтсын. Той бітпесін, тек көргеніміз той болсын, көкпар жалғаса берсін. Амин. Әумин, Аллаху акбар. Мына көкпарды ортаға алдырсаңыздар, құрметті шабандоздар. Мына Алтынтөбе елді мекенінің тұрғындары, көкпар алам деуші азаматтар болса, мінберге келсеңіздер, мына көкпарымызды індетіп, осы көкпар тоқтап қалмасын деп ниеттеп, ниеттеріңіз болса, мінберге келсеңіздер. Ахмет аға, сізге бір көкпарды індетсек демек, Нұрғали шабандоз бар, ат белгілі, жаңа салымдар құтты болсын. Ахмет аға, келсеңізші, бір ниетіңіз бар ғой енді, бір көкпар беріңіз. Алтынтөбеден, Алтынтөбенің көкпары тоқтамасын. Келін түсіріп жатсыз, жақсылық болып жатыр. Ахмет аға, келіңіз, келіңіз. Келіңіз, келіңіз. Ахмет аға, жеке кәсіпкер, іскер азаматсыз, үлкен әулеттен шыққансыз. Мына Нұрғали бауырымыз Құда қаласа үйленеді деген ниетпен үйленген балдар бар. Алам деуші жігіттер бар ма? Алтынтөбенің тұрғын алабының жігіттері мына көкпар, Алтынтөбенің көкпары тоқтамасын деген ниетпен, берем деген алдағы ниеттермен келіңіздер мінбеге. Болмасам өзіміз аламыз енді көкпарды. Мына көкпарды ортаға барып тастаңыздар, құрметті шабандоздар. Құли шабандоз келіп алдыршы көкпарды. Өгіз өлді жалау салымның алдын атайтын боламыз. Осында міне елдің батасын, елдің ықыласын алып жатқан міне Құрманбек бауырымыз елді жинап міне бата алып беріп жатқан көкпардың өгіз өлді жалау салымдары да жақындап келіп жетті. Көкпар жерге таста, көкпар жерде жатсын, ат алмай еңкейме, біз төрешіге қараймыз. Төреші бар, осында көкпарды көрсін. Төреші бар, жора төреші бар. Еңкей! Өгіз өлді жалау салымның алды. Төменгі мәреге 20 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 20 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Еңбектен адам өлмейді. Дүние оңайлықпен келмейді. Жатып алып табыс тілеме, жалқауға Алла бермейді. Тірлігін көктеп, тірлігін көктеп өрлесең. Данияр шабандоз айналдыр енді. Дархан шабандоз көтеріп, міне әкесі Данияр шабандозға қарап жатыр. Жаңа Талап елді мекенінің шабандозы Данияр шабандоз. Данияр шабандоз мықты бол енді. Босат, босат енді. Босат тізгінді. Қамышы түспаған екен, міне тауған азаматтар болса мінберге алып келсеңіздер. Төменгі мәреге міне 20 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 20 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Осында міне көкпарды көтеріп кеткен міне Данияр шабандоз. Данияр шабандоз көтеріп міне көкпар Нұрхан шабандозға ауысуда. Жаңа Талап елді мекенінің тұрғыны Айтқұл ақсақалдың немересі Нұрлан ағамыздың баласы Жаңа Талап елді мекенінің шабандозы Нұрхан шабандозға тиді көкпар. Барып аласыздар төменгі мәреге 20 мың теңге, келіп аласыздар жоғарғы мәре 20 мың теңге әрекеттеріңізді жасаңыздар. Міне шылауды ешкімге ұстатпай баратқан міне Нұрхан шабандоз. Нұрхан шабандоздың тақымында көкпар. Көкпар міне Ғалымжан шабандозға ауысуда көкпар. Көкпар жерде. Кака ерді дейді. Төменгі мәреге, төменгі мәреге 20 мың теңгені барып аласыздар. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре 20 мың теңге жалау салымды келіп аласыздар. Шөп қайна. Көкпарды көтеріп жатқан міне, көкпарды көтеріп жатқан көкпар, көкпар міне Айтқұл шабандоз. Жетекті жібер, жетекті жібер. Шабандоздың бейнетін күйдірме. Төрешілер жақсылап қараңыздар. Жетекті жібер, ағаттағы шабандоз, жібер жетекті. Ыстағаныңды шабандоздың бейнетін күйдіресіңдер. Төбелеріңізде міне дрон ұшып жүр, құрметті шабандоздар. Жетектеп міне шабандоздың бейнеті күйіп кетіп жүрмесін. Мықты бол, мықты бол міне. Қонақтар, қонақ шабандозға тиді міне. Мәреге туралатып айда, жер төреші жақсылап қара. Жібер, жібер. Жетегін жібер, жетегін жібер. Салымын күйдіресің құрбосқа. Төрешілер, төрешілер. Айтуар шабандоз төменгі мәрені міне 20 мың теңге жалау салымды. Айтуар шабандоз салымға қол жеткізді. Жора төреші міне жоғарғы мәреге келіп тұр. Көкпар түскеннен атайтын боламыз. Бәрекелді міне дракон. Осман Ақсақал Шымкент қаласы. Осман Ақсақалдың атыменен, Осман Ақсақалдың атыменен міне жоғарғы мәре дракон. Бақтыбай Шырынқұлов, Бақтыбай Шырынқұлов көкпар жерде жатсын, салымды беріп одан кейінгі жерде атаймыз. Кел, бәрекелді. Сүткенттен келген, Сүткенттен келген Айтулла шабандоз астындағы ат, Айтуар шабандоз астындағы ат. Сабилулла мырзаның атыменен төменгі мәреге 20 мың теңге салымға қол жеткізсе, жоғарғы мәре Шымкент қаласы міне Осман Қажы Ақсақалдың атыменен Ералы Бегалы мырзалардың баптауындағы дракон атты сәйгүлікпенен Жоғарғы мәре 20 мың теңге салымға Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз салымға қол жеткізді. Көкпар жерде жатсын, көкпар жерде жатсын, жора төреші. Еңкей! Өгіз өлді, жалау салым төменгі мәреге. Төменгі мәреге 20 мың теңге бір серкені барып аласыздар. Жоғарғы мәре 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, құрметті шабандоздар. Шап! Өгіз өлді, жалау салым. Қапыда қалмаңыздар, шабандоздар. Әрекеттерің жасаңыздар, әрекеттерің жасаңыздар. Төменгі мәреге, төменгі мәреге 20 мың теңге бір серкені барып алсаңыздар. Жоғарғы мәре 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Ғалымжан шабандоз көтеріп міне Нұрхан шабандозға ауысып жатыр. Босат жылауын, босат жылауын. Шабандоздың бейнетін күйдірмеңдер. Жетектеп міне шабандоздың бейнеті күйіп кетпесін. Нұрхан шабандоз, Нұрхан шабандоздың тақымында көкпар Нұрхан шабандоз. Өгіз өлді, жалау салым. Өгіз өлді, жалау салым. Міне 20 мың теңге бір серке әрекеттерін жасаңыздар. Әлі де міне Нұрхан шабандоздың тақымында көкпар. Жетегін жібер, жетегін жібер. Жетегін жібер. Жетектеп міне шабандоздың бейнетін күйдірмеңдер. Көкпар, көкпар міне. Алталаштың алғыр азаматы Бақтыбай Шырынқұлов шабандозға дейді көкпар. Дракон. Шымкент қаласы, Шымкент қаласының тұрғыны Осман Қажы мырзаның, Осман Ақсақалдың атыменен Дракон атты сәйгүлікпенен міне Ералы, Бегалы мырзалардың баптауындағы Дракон атты сәйгүлікпенен төменгі мәреге беттеп баратқан міне Бақтыбай Шырынқұлов. Салым салымды. Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Жоғарғы мәре әрекеттерін жасаңыздар, құрметті шабандоздар. Өшірде міне көкпарды көтеріп кеткен Алталаштың алғыр азаматы, белді шабандозы, Шымкент қаласы Жаңаталап елді мекенінің тұрғыны Батагөй қария міне Төлеш ақсақалдың ұлы Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз. Астындағы ат міне Шымкент қаласының тұрғыны Осман Қажы ақсақалдың, Осман Қажы ақсақалдың баптауындағы міне атыменен Ералы, Бегалы мырзалардың баптауындағы Дракон атты сәйгүлікпенен өгіз өлді, жалау салымның баруын 20 мың теңге бір серкеге Бақтыбай шабандоз салымға қол жеткізді, құрметті ағайын. Көкпар міне дода болып жатыр. Қай шабандоз болсаң да мықты бол. Қай шабандоз болсаң да мықты бол енді. Қай шабандоз болсаң да мықты бол. Мәреге туралатып айда. Өгіз өлді, жалау салым. Өгіз өлді, жалау салым міне. Төменгі мәре жалау салынды, төменгі мәре. Жоғарғы мәре көкпар көтерілді, жоғарғы мәре көкпар көтерілді. Жоғарғы мәре, жоғарғы мәре. Құни шабандоз. Құни шабандоз. 20 мың теңге бір серке әрекеттер жасаңыздар міне. Ордабасы ауданы Шанақтан келіп отқан міне Мыңбай қажының баласы, Мыңбай қажы атаның баласы Ануар мырзаның шахмат атты сәйгүлігіменен Ордабасы ауданы Ақбұлақ елді мекенінің тұрғыны Құни шабандоз. Құни шабандоз мықты бол, қол ажырат. Есеп салым салынды. Салым салынды. Жоғарғы мәрені, жоғарғы мәрені міне Ордабасы ауданы, Ордабасы ауданы Шанақ Ақжардан келіп отқан міне Мыңбай қажы атамыздың ұлы, неше түрлі аттарды тәрбиелеп шаптырып жүрген Ануар мырзаның баптауындағы Шахмат атты сәйгүлікпенен жоғарғы мәре Ордабасы ауданы Ақбұлақ елді мекенінің тұрғыны Құни шабандоз салымға қол жеткізді. Құни шабандоз салымға қол жеткізді. Төменгі мәре Шымкент қаласының тұрғыны, Шымкент қаласының тұрғыны, көкпарды мінберге алдырық, шабандоз. Шымкент қаласының тұрғыны мына Осман қажы ақсақалдың атыменен Ералы Бегалы мырзалардың баптауындағы Дракон атты сәйгүлікпенен төменгі мәреге 20 мың теңге бір жерге жалау салымды Жаңа Талап елді мекенінің белді шабандозы, Алталаштың алғыр азаматы Төлеш ақсақалдың ұлы Бақтыбай Шырынқұлов шабандоз салымға қол жеткізді. Төменгі мәре. Көкпарды алдырыңыздар, көкпарды алдырыңыздар, төрешілер, көкпарды алдырыңыздар.